2024 жылға есеп берсек, көңіліміз көншімейді десе де хронологияны тізбектейік. 6 ақпан Қазақстан Республикасының үкіметі ауысты. 1 наурыз уақыт белдеуі өзгерді. 4 наурыз Алматы қаласындағы жер сілкінісі. 27 наурыз еліміздің 10 облысында су тасқыны орын алды. 27 наурыз Бишімбаевтың соты басталды. Жыл бойы әскерде әлімжеттік өсті. 3 қыркүйек Қайрат Сатыбалды бостандыққа шықты. 4 қазан Талғарлық Шерзат Болат аса қатыгездікпен адамдар қолынан қаза тапты. 6 қазан айы салу бойынша референдум өтті. 25 желтоқсан Ақтауда Әзербайжан ұшағы апатқа ұшырады. Тағдыр қазақты қанша сынаса да келер жылдан үміт үзілмейді. Бастысы еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын.